Мынау. Бунда булай бер. Мынау Қазақстан, Қаралпақстан, Даутата шекарасы. Мында 50 шақты халық Қазақстан азаматтары Қазақстан бетіне өте алмай жатырмыз. Уже 3 күн болып жатқаннан жас балдар, кішкентай балдар бар. Уже ақшалары, ішетін тамақтары таусылған. Мына жібермей жатыр. Остан не істеріміз білмей, енді кімнен көмек сұрарымыз білмей. Консулствосына бәріне хабарласып, қана консулдың аты кім еді? Арсен. Арсен? Иә. Арсен. Оған да хабарласып, ештеңе істей алмай жатыр. Міне. Өзбекстанның консулына да звондады. Барлығына хабарласты міне. Айтатындарыңыз болса айта беріңіздер. Біздер енді былай қарай Қазақстанға өткізбей тұр. Мына Өзбекстан жағына тағы өте алмаймыз, себебі ояғында машинамен жүрген адамдар бар, біз қасымызда. Бензин, газ бәрі жабық дейді. Еще карантин жарайлап тастаған. Соған мына өзіміздің президентімізден көмек сұраймыз. Тағы да айтатын кісілер болса, бізге қосып берімізде жоқ, артық айтуға. Бізде уже ішетін су да жоқ, нан да жоқ, уже деген. Балдар жоқ, ауыр температура кетіп жатыр уже деген. Үлкен кісілердің өзі. Балені ауру. Қабата неге бар? Жәрдеміңіз керек. Тек қана біздің сұрайтын көмегіңіз, мына шекара ашылып, біз Қазақстан азаматтарын қалай кіргізді, солай шығарып жіберсе тек. Біз енді дәлше былай артымызға қайта алмаймыз Қарақалпақстанға. Бензин де жоқ, бұл жағында газ де жоқ, ештеңе жоқ. Жол жабық. Жол жабық. Міне, 3 күн болды жатқанымызға, иә. Иә, жататын жер жоқ, не тамақ жоқ, су жоқ. Асханалар жабық. Иә, қиындау болып отыр. Болды. Жоқ, бензин жоқ. Мына балдарымыз ашқан жерімізде жоқ. Ұзаққа жүрмей болды. Міне, Қазақстан, мына жерде тек қана Қазақстан машиналары.